Өзбекстан көше кезген қайыршылармен күреске көшті, тіпті арнай заң да қабылдады. Ендігі жерде алақан жайып, күн көруді әдетке айналдырған азаматтар бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Оларға салынатын айыппұл болса, 3 есеге артқан. Өткен жылы бір ғана Ташкент қаласында қайыр сұрап жүрген 5000-нан астам адам жауапкершілікке тартылған, оның дені бала көтерген әйел мен мүгедек жандар. Заңнама тарихи орындарға келген туристердің соңынан қалмай, тыйын дәметіп тұратын тілемсектердің жолын кесет, дейді депутаттар. Өздерін аянышты халде көрсетіп, халықтың мазасын алып, ақша алмайынша артынан қалмай қайыр сұрап, көше кезген тілемсектерді жауапкершілікке тарту мәселесі тұр. Бұл жерде жоқтықтан емес, қайыршылықты кәсіпке айналдырған, оңай пайда тапқыштардың жолы кесіледі.